12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Армыстар ардақты телекөрермендер, сіздердің назарларыңызда сарбаз әскери патриоттық бағдарламасы жүргізушісі мен Қымбат Шығайып. Біздің бүгінгі бағдарламада 6697 әскери бөліміне келген жас сарбаздардың тыныс тіршілігімен қатар Қазақстан Республикасы ұлттық ұланның құрылған күніне байланысты салтанатты іс-шаралардан түсірілім көрсететін боламыз. Арна қосулы болсын. Елмен жерге деген риясыз құрмет, қатаң тәртіп, қырағылық. Әскерилерге қойлар басты талап осы. Азаматтық борышын өтеуге енді келген жас сарбаздар бірінші кезекте қалыптасқан бұл қағидатты мүлтіксіз орындауға машықтанады. Сымдай тартылып саппен жүруді үйренеді. Ең бастысы алдымен қауіпсіздік ережелерімен танысады. Осы біздің 6697 әскери бөлімге 218 шақырылымы келіп түсті. Әскери қызметшілерді ең бірінші алғашқы әскери дайындық пәндері бойынша өткіздік. Және де келесі кезекте әскери қызметшілерді жауынгерлік дайындыққа, саптық дайындыққа, дене шынықтыру дайындығына, және де қызметтік жауынгерлік дайындыққа, атыс дайындығына үйретеміз. Әскери қызметшілердің келешекте қызметті жауынгерлік жоғары деңгейде өткізу үшін. Біздің взвод командирінің тікелей міндеті болған үшін осы әскери қызметшілерді оқытуға және тәрбиелеуге міндеттіміз. 6697 әскери бөлімінде қару жарақ пен техниканы дұрыс меңгеру және қолдану барысында оқу әдістемелік жиын жүргізілуде. Қыстық шақырылымға келген сарбаздар қауіпсіздік ережелерімен қатар қару жарақ түрлерімен де танысты. Әскерге келгелі бері біз қатарда қауіпсіздік шаралар, қауіпсіздік ережелерін, мысалы лейтенант, сержанттардың званияларын, қандай басшылардың званияларын үйреніп отырмыз. Тағы да қандай тәртіптер, ұлттық ұланның міндеттерін, ұлттық ұлан қандай міндеттер атқарады, қандай нелерді іс-шаралар жүргізеді, қандай қауіпсіздік ережелерін жүргізеді, соның бәрін үйреніп жатырмыз. Қазіргі сарбаздардың ерік-жігері мен психологиялық төзімділігі басты назарда. Сонымен қатар техникаларды, оның ішінде өте күрделі әскери машиналарды, қару-жарақтарды шебер меңгере білуі керек. Бұл жерде жауынгердің ұйымшылдығы мен тәртіптілігі қажет екені де тағы айтылды. Қару жауынгердің сенімді серігі, қорғаушысы. Егер сол қаруды дұрыс қолдана алмаса, тілін білмесе, өзіне жүктелген міндетті толыққанды орындай алмаса анық. Тіпті өзін жаралап алуы да ғажап емес. Отты қаруды қолға алғанда ең алдымен ұқыптылық пен сақтықты естен шығармаған абзал. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев тәуелсіздік декларациясы жарияланған соң небәрі 26 күннен кейін мемлекеттегі алғашқы күштік құрылым органы ретінде ішкі әскерді құрған еді. Яғни ұлттық ұланның жауынгерлік тарихы сонау 1992 жылдың 10 қаңтарынан бастау алады. 27 жылын жеке құрам тиесілі міндеттерін мүлтіксіз орындай білді. Азаматтардың конституциялық құқығын, қауіпсіздігін, қоғам құндылықтарын, ел тұрақтылығы мен тыныштығын қауіп-қатерден қорғау жолында абыройлы қызмет атқарып келеді. 1991 жылы Қазақстан Республикасы егемен алғаннан кейін 1992 жылы 10 қаңтарда жеке ішкі әскер құру туралы заң қабылданды. Қазіргі таңда ұлттық ұлан бүгін 10 қаңтар ұлттық ұланның 27 жыл тойын мерекесін тойлап жатырмыз. Осы мереке қарсаңында біздің ұлттық ұланның әскерлері, көптеген жауынгерлер өзінің міндеттерін жақсы атқарғаны үшін марапатталады. Қоғам қауіпсіздігін қырағылықпен қадағалап, ұлт намысын қорғап жүрген қайсар батыр ұландардың кәсіби мерекесі бұл. Мәні мен сәні жарасқан кешке ардагерлер, өңірлік қолбасшылық офицерлер, әскери қызметшілер, сарбаздар қатысты. Ұлттық ұланның сапында қызмет етуде ер азаматтар өздеріне үлкен абырой санайды. Сержант Ахметжанов Асқар Талғарбекович. Ұлттық
оғылан қатарында міндетін мінсіз атқарып жүрген әскерлер салтанатты шарада марапатқа ие болды. Ұлттығылан сарбаздары мен сардарларын кәсіби мерекелері мен жергілікті билік өкілдері құттықтады. Аталмыш әскери күшті құрылым органның мәртебесі бүгінде жоғары. Қызметтік жауынгерлік міндеттерін ұландықтар бар күш-жігерлерін аямай мінсіз орындауда. Бүгінде кәсіби біліктіліктерін жоғарылату, тәжірибелік білімдерін арттыру арқылы ұландықтар күш құрылым органдары арасында лайықты орын алады. Ұлттық ұлан әскери қоғамдық тыныштықты сақтау, маңызды мемлекеттік нысандарды қорғау, мемлекет аясында өткізілген іс-шаралардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету секілді бірқатар өзіне жүктелген міндеттерді табысты атқаруда. Мен қатардағы жауынгер Абубакир Васылхан юбилейұлы. Қазіргі таңда Қостанай облысында 6697 әскери бөлімшесінде отан алдында борышымды өтеудемін. Мен осы сәтті пайдаланып отыра Алматыдағы ата-анама, туыс-туған бауырларыма, Таразда орналасқан ағайын туыс бауырларыма, достарыма бәріне сәлем жолдаймын. Әр жастың, әр ер жігіттің отан алдында қызмет өтеуіне үлесімді қосқым келеді. Бәріне айтарым, отан алдында борыштарыңызды жақсы атқарыңыздар. Мен қатардағы Бекболат Айдар Арманұлы қазіргі таңда Қостанай қаласы 6697 әскери бөлімінде борышымды өтеудемін. Осы сәтті пайдаланып отырып, Алматы қаласындағы әке-шешеме, ата-анама, туған-туыстарыма, бауырларыма сәлем жолдаймын. Мен қатардағы жауынгер Көшербаев Олжас Маратұлы қазіргі таңда Қостанай облысында орналасқан 6697 әскери бөлімінде отан алдындағы борышымды өтеудемін. Мен осы сәтті пайдалана отырып, Алматы қаласындағы әке-шешеме, туған-туыстарыма, бауырларыма, достарыма барлығына жалынды сәлем жолдаймын. Қазіргі таңда Қостанай облысында орналасқан 6697 әскери бөлімінде әскери борышымды өтеудемін. Дәл осы сәтті пайдалана отырып, Тараз қаласындағы туыс-туған бауырыма, әке-шешеме жалынды сәлем жолдаймын. Мен қатардағы жауынгер Рысалы Бағдәулет қазіргі таңда Қостанай облысындағы 6697 әскери бөлімінде отан алдында өз борышымды өтеудемін. Мен Шымкент қаласындағы ата-анама және туған-туысқандарыма жалынды сәлем жолдаймын. Құрметті көрермендер, сіздер сарбаз бағдарламасының тұрақты айдары сәлем хатқа назар салсаңыздар, біздің ең бірінші хатымыз былай делінген екен. Еліміздің шығысынан келген мына хатта сәлеметсіздер ме сарбаз әскери патриоттық бағдарламасы. Сіздерді өткен жаңа жыл мерекесімен құттықтай отырып, шығармашылық табыс тілейміз. Сіздердің бағдарламаларыңыз арқылы отан алдындағы борышын өтеп жүрген ұлымыз Татанов Әділбекті туған күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Оған өмірдің биік асуларын, ыстық жүрек, нұрлы ақыл, қазақ жігітіне тән асыл қасиеттерді тілейміз. Аман есен ортамызға оралуын асыға күтудеміз. Игі тілекпен шығыс Қазақстан облысынан аға апекелер екен. Павлодар облысы Шарбақты ауылынан келген екен. Сәлеметсіздер ме құрметті сарбаз бағдарламасы ұжымы. Сіздер арқылы 6697 әскери бөлімінде отан алдында борышын өтеп жүрген баламыз Қайдар Дәуренді туған күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Ойлаған арманыңа жетуіңе тілектеспіз. Сен тек биіктерден көрейік, қадамыңа гүл, келбетіңе нұр, қиялыңа қанат бітсін, жасыңа жас, басыңа бас қосылсын. Шаңырағыңа құт береке, бейбіт күннің арайлы шуағы мейлінше төгіле түссін. Отбасыңа амандық, деніңе саулық, ұзақ ғұмыр тілейміз. Ізгі тілекпен туған туыстары делінген екен. Сарбаз бағдарламасын сәлем хат айдарына келіп түскен келесі хат Павлодар облысы Баянауыл ауданы Майқайын кентіне жеткен сағынышты сәлем былай басталады. Қостанай қаласы 6697 әскери бөлімінде отан алдына борышын өтеп жатқан бауырымыз Нұрболды 21 жасқа толған туған күнімен шын жүректен құттықтаймыз.
Нурболға тілеріміз, өміріңнен қуаныш күлкарылмасын, еш кірбін қабағыңнан шалынбасын. Аман есен жүре бер ортамызда Алланың берер сыйы тарылмасын. Әр қаша нөрлей берсін, нөргетасын, төріңнен ағайын дос арылмасын. Аман есен ортамызға оралыңды асыға күтудеміз. Игі тілекпен туған туыстары деген екен. Сәлем хат Айдарының соңғы хаты былай делінген. Отан алдында борышын өтеп жүрген ардақты бауырымыз Қабыланов Нурбол Еркебайұлын туған күнімен шын жүректен құттық. Бауырымызға мықты денсаулық, ұзақ ғұмыр тілей отырып, өмір деген үлкен белестің таяқ жеріне таймай, сулы жеріне батпай, соқпағына соқтықпай, көздеген арман мұраттарыңа жетуіңе тілектеспіз. Осындай қуанышты күнде жүрегіне мәңгі жастық жалын, көңіліне сезімнің шалқыған шаттығын тілейміз. Ізгі тілекпен Пресенеске қаласынан әпкесі Елікбаева Айым Еркебайқызы жолдаған екен. Құрметті көрермендер, бізде бүгінгі туған күн иелерін шын жүректен құттықтаймыз. Келесі әсем ән сіздердің назарларыңызда.
Арстандай айбатты жолбарыстай қайратты. Біздің жігіттеріміз отанымызды қорғап тұрғанда, ұйқымыз тыныш, күлкіміз күміс болар сөзсіз. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.